Енді осы және өзге де ақпараттар алдағы минуттарда толығырақ. Қызылорда төрінде АҚШ, Жапония, Германия, Қытай, Иран, Өзбекстан және басқа да бірнеше мемлекеттердің өкілдерінің қатысуымен Арал өңірінің экологиялық мәселелерін талқылаған конференция өтті. Былайша айтқанда, бұл донор елдердің үйлестіру кеңесі десе болады. Басқосудың бірінші күні талқыланған мәселелер турасында тілші бейнематериалында. Шетелдік делегация бүгінгі басқосуға дейін Арал теңізінің табанында болып қайтыпты. Тұз бен сорды басуға егіліп жатқан сексеуілдің шығымын және теңізді сақтап қалу үшін Қазақстан тарапы тұрғызған Көкарал бөгетінің бүгінгі ахуалын көзбен көрген. Тіпті Арал теңізінің суына түсіп те көрдім, деді менің спикерім АҚШ мемлекетінің бас консулы Кэролайн Сэвидж. We're really here today at this donor coordination conference for those experts, organizations, individuals interested in restoring the Aral Sea that are, and it's clear to me that we're helping to. Бүгінгі конференцияда Арал өңірінің экологиялық мәселелерін шешу бойынша пікір алмасып отырмыз. Бұл бағытта жүргізіліп жатқан жұмыстардың бір парасын өз көзімізбен көрдік. Сексеуіл жақсы өсіп жатыр екен. Жергілікті тұрғындармен тілдестік. Арал мәселесі ауқымды мәселе. Мұндағы халықтың денсаулығы, қоршаған ортаның экологиялық ахуалы үлкен масштабты мәселе. Көкаралдың да жай-күйін көрдік. Тіпті суға да түсіп көрдік. Арал өңірі мәселесі бүкіл бес мемлекеттің ортақ мәселесі. Кедара қарамау керек деп ойлаймын. USAID қоры тарапынан 2020 жылы бұл бақытта 25 миллион ақш доллары көлемде қаражат бөлінген болатын. Ол әрі игерілу үстінде. Келешекте бұл жұмыстар өз нәтижесін береді деген сенімдеміз. Айта кету керек, бүгінгі ауқымды конференцияға Қазақстан Республикасы экология және табиғи ресурстар министрлігінің Дүниежүзілік банк, Азия даму банкі және Біріккен ұлттар ұйымы даму бағдарламасы сынды донорлық қоғамдастықтың ресми өкілдері де қатысып пікір алмасты. Бұл басқосудың әсіресе Қызылорда өңірі ерекше нәтиже күтеді, деді өз кезегінде облыс әкімінің міндетін атқарушы Серік Қожаниязов. Қазақстан уделял и уделяет большое внимание улучшению экологической ситуации. Қазақстан тарапы Арал өңірінің экологиялық мәселелерін жақсарту бағытында ауқымды жобаларды жүзеге асыру үстінде халықаралық ұйымдармен ынтымақтастық жоғары деңгейге қойылған. Бұл мәселе мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың басты назарында. Қазақстан және Орталық Азия елдері бұл бағытта тізе қосып, ортақ істер бойынша жобалар жасауда. Әсіресе Сарат жобасының рөлі өте зор. Әрине, әлі де қолға алынуы тиіс маңызды істер жеткілікті. Бүгінгідей жоғары деңгейдегі іскерлік басқосулар жақсы нәтижелерге жол ашады деген сенімдеміз. Донор елдердің бұл ауқымды басқосуы екі күнге жоспарланған. Ертең және жалғасын табады. Жалпы аталған тақырып бойынша толығырақ апталық шолу үштаған ақпараттық сараптамалық бағдарламасынан көретін боласыздар. Айнұр Тұңғышбаева, Талғат Әлменов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.